Кірпіктеріңіз қандай, жұқа ма, әлде қалың ба? Жүгіріп барып, айнаға барып қарап келіңіз, мұқият қараңыз. Дайын болсаңыз бастайық. Жұқа кірпіктер. Егер кірпіктеріңіз жіп жұқа, нәп нәзік болса, сіз өз өзіне сенімді, ширақ, шынайы өмірді сүретін адамсыз. Бір беткей, өз дегеніне жетпейтін байтын адамсыз. Сіз өз мақсатыңыздың орындалғанын, құр сөздерді емес, нәтижені көргіңіз келеді. Сіз бастық болсаңыз, жаман бастық болмайсыз. Басқалар сияқты қарнын тойдырып, қарны салбырап, ұят болса да айтайық, жыныс мүшесін жауып тұруға жеткенде, сіз болсаңыз, өз абыройыңызды жоғары қойып, бәрін алға сүйреп жүресіз. Кейде ешкім дайымайтын, қасар сып алатын әдетіңіз де бар. Өзіңіз өзгелерге қатаң сын айтасыз, ал өзіңізге сын айтыла қалса, оны сырт көзге көрсетпесеңіз де, іштей ұзақ уақыт ұмыта алмай жүресіз. Сондықтан да сізге мұндай дүниелерді ойға да, басқа жерге де алмау керек. Әйтпесе, самооценкаңызға, жалпы сенімділігіңізге теріс әсер етеді. Ал кірпігіңіз қап қалың болса, сіз табиғатынан тартымды, харизмасы мықты адамсыз. Сіз бар жерде көп адамдар өздерін жайлы сезінеді. Мінезіңіз түрлі түрлі болып өзгеріп отырса да, іштей сіз бәрібір нәзік, жұмсақ жан болып қаласыз. Сіз аузы сасық өсекшілердің ірің әңгімелерін, драма проманы елей бермейсіз. Адамдармен араласқанда да энергетикасына қарап өзіңізге жақын адамдарды ғана таңдап аласыз. Сізді қанша жерден ашық мінезді, жұмсақ дегенімізбен интригаға, құпияға толы қырларыңыз да жетерлік. Сіз сияқты адамдар шығармашылыққа, сән әлеміне, жалпы рухани салаларға қатты қызығады.